Ал Қарағандыда сұранысы жоғары көмір бағасы 17%-ке қымбаттаған. Оның өзін кезекте кемі бірнеше күн тұрып қана ала аласың. Қазір қала тұрғындарын қымбатшылықтың қысқаны соншалық, Қарағанда тұрып ақ дер кезінде қара алтыннан ала алмайтындарына шағымданып отыр. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз анықтап көрген болатын. Розалия Шангараева көмірді осыдан бір ай бұрын сатып алған. Себебі қыс түссе қымбатшылық бүйірден қысатынын біледі. Мысалы, Кузнец көмірінің тоннасы өткен жылы 7,5 мың теңге болған. Биыл маусымда 11 500 теңге болыпты. Зейнеткер ерте қамданбаса 42-ке қарай көмір бағасы 20 мыңға жуықтауы бек мүмкін дейді. Потому что я знала, что цены поднимутся. Көмірдің жыл сайын қымбаттайтынын білем, сондықтан 2 айдың зейнетақысына ерте бастан сатып алдым. Ең арзаны осы Кузнец көмірі. Оның өзі қазір 11500 теңге болды. Тамыз айынан бастап тағы қымбаттайды. Сондықтан ерте қамдандым. Көмірмен ерте қамданудың бірден бір себебі осы. Тіпті сұранысы ең жоғары рапид көмірдің бір тоннасының қазіргі бағасы 20 мың теңгеге жуықтаған. Оған үйге дейін жеткізіп беруді қосыңыз. Еске салса, көмірдің дәл осы маркасы былтыр 17 мың теңге болған. Мамандар көмір бағасының күрт өсуін жалпы нарықтағы қымбатшылықпен байланыстырып отыр. Основные причины подъема цен на уголь. Тау-кен жұмысында қажетті комбайн бағасы 2018-2022 жылы аралығында 50%-ға қымбаттады. Электр энергиясының бағасы 6% өсті. Айлық қорын өткен жылдың жарты жылдығымен салыстырғанда 40%-ға арттырдық. Осылайша көмір 17%-ке өсті. Халыққа 20 мың теңгемен беріліп отырған бұл баға көмірдің өзіндік құны деп айтуға болады. Облыстағы ең ірі көмір комбинатына кезінде 15 кен орны қараған. Қазір оның тек 8-і қызмет етеді. Оның өзі қоқысталған көмір өндіреді. Тек біреуі ғана ашық әдіспен көмір шығарады. Облыс тұрғындарына көмір осы шахтадан жеткізілмек. Әзірге мұнда айтарлықтай кезек болмағанымен, көмір жеткізушілер қазан айында қалың жұрт арасында талас туарына сенімді. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды облысы, қорытынды жаңалықтар.